Мерзімді әскери қызметін өтеуші жауынгерлер ата-аналарымен онлайн режимде тікелей байланысқа шықты. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-71 әскери бөлімі осылайша сарбаздардың жақындарына арналған ашық есік күнін өткізді. Кездесуге келгендердің қарасы қалың. Сондай-ақ шара барысында қалтқысыз қызмет атқарып жүрген сарбаздардың ата-аналарына алғыс хаттар табыс етіліп, келушілерге арнайы экскурсия ұйымдастырылды. Байланыстың жаңа форматы жыл соңына дейін барлық әскери бөлімдерде өткізілетін болады. Бұнын бірінші мақсаты қандай? Мақсаты осы, мұны біз өз халқымызға көрсету керек. Ұлты қолан қалай өз міндетін, қасиетті міндетін халқына алынды орындап отыр. Біздің әскер дайындығымызды көрсету отырмыз. Материалдық, техникалық жағдай қалай екен ұлты қоланы. Соны біз әделеп көрсетуінде отырмыз. Балам, жаң өзен қаласында әскери міндетін атқарып жатыр. Ұлттық гвардияда отанын қорғап жатыр. Спорт жағыда өте жақсы дамыған. Балам қазір шымыр, денесі мықты азамат болды. Ризамыз.